Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрбекс. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Короче, бүгінгі видеода мен кнопка тауып, челлендж ойнайтын боламын. Иә, достар, осындай специальный настройка істеп қойған болатынмын. Мында правила жазылып тұр, английский, don't cheat дейді, multiplayer friendly. Короче, читить етпе, мультиплеер не, достарыңмен ойна деп, бірдеңе шірдеңе деп тұр ғой. Короче, кеттік. Ал бір мына жерлерде мен ойнап көрмедім, может, бірінші рет ойнап жатырмын. Короче, давайте, кеттік, тауып көрейік. Мынау грибоктардың астарында болатын шығар. Жоқ па? Так, мында жоқ, сырттарында жоқ па? Значит, мына жақтарда. А, не, так, қане? Жоқ қой, ана жерде жоқ қой. Қалай кіремін мен ана жаққа? Қалай кіремін? Мынаның астында ғой по любому. Мынаған қалай кіремін, е? Или басқа жерде ма? Басқа жерде ау деймін, ә. Так, бұл жақтарда жоқ. Так, көрейік. Ал қалай, достар? Кстати, жігіттер, а, әне, таптым! 7 майларыңмен құттықтаймын. Давай, все, өттім. Келесің. 7 майларыңмен құттықтаймын, мерекелеріңмен. Короче, келіп жеткен мейрамдарыңмен. Қыздар сендерге подарок беріп жатыр, анау мынау дегендей. Мына жақта ғой по любому. Ей, лабиринт жоқ па, не? Бірдеңе шірдеңе, дым түсінбеймін мен мынаны. А, міне, реально бірдеңе шірдеңе деп тұр. Короче, мына жақта да. Так, рычаг, рычаг мынаның ішінде жоқ па? Жоқ, мына жақта да жоқ. Значит, где то мына жақтарда. Өтірік обманкаларыңа сенбеймін мен уже. Сундуктарда ештеңе жоқ шығар да. О, тоқта, ана жерде дыркалар тұр. Дыркалар жоқ екен, короче. Жоқ, жоқ, жоқ. Так, қай жақта болуы мүмкін? А, міне, мына жақтарда где то. Да, жоқ. Да, обманкалар көп қой, бля. Крыса, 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 е-мое, крыса, крыса, бай-бай. Мына жақта ма? Так, ана жақта емес па? Жоқ, иә. Так, енді қай жақта болуы мүмкін? А, мына жерде неғып алмазный болып тұр? Интересно, интересно, интересно. Так, кнопкалар қай жақта енді? Туда, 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 туда. Жоқ екен, блин. Или тоқта, жоқ, иә. Енді қай жақта тығып қоямын? Сундуктарда ма? Сундуктар ашылмайды. Ашылады. Қой, сундуктарда дейтін слишком ғой енді. Сундукта қалай болады? Может, төбелерде, аспандарда? Е, анда, анда бір, а, жоқ, жоқ, жоқ. Қақта, қақта болуы мүмкін? Тез, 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 істе, блин. Тоқта, тоқта, реально. Мен мынаның үстінде көрген жоқпын, мынаның үстін. Блин, жоқ, все равно. Так, жоқ екен, блин. Так, қаяқта екен? Мынаның үстінде шығар да? Үстілерінде жоқ. Қаяққа тығып қойған ей мыналарың? Мастер екен тығудан. А. А. Так и осылайынан ойлап едім. Ей? Телепорт етпейді ғой мынау. Әу, бә, өтірік. Алдап кетті ма не мені? Тоқта, тоқта. А если былайынан? Сонда да ғой. Мына ТП жасамайды ғой, ей. Так, так, так. Может быть, может быть. Білмеймін, мынау недоработанный карта ғой мынау. Кеттік ау. Давай. Блин, жоқ екен да. Недоработанный карта. А! Натуре. Тоқташы, тоқташы, мынау қалай, қалай? Может быть, анау кнопканы басамыз, тоқта қазір. Так, мынау өшіреміз. Мына жаққа секіреміз, короче. И мына жаққа. Енді. Ей, блин, баса алмай қалдым. Так, давай жүгір. Жүгір. Ей, бір. Так, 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 так. Бастық, енді ар жаққа қарай барамыз. Енді, может быть, мынау рычагты. Мынау қалай, қалай мынау, ей? Болмайды ғой мынау. Нечестно ғой сонда. Бір екі уровеньде өттік, тоқтап қалдық па не? Или анау обманка болды ма екен? Бірақ ана жерден телепорт жасау керек еді ғой. Обманка болса да. Мына жақта жоқ, а? Тоқта. Че? А, блин, жоқ, а? А, маған походу былай өту керек еді ғой. Бәші мынау немене оқып болған деймін? Мынаны бүйтіп өту керек еді ғой. Короче, мынау істемейді. Недоработанная карта какой-то. Может, ол обманка шығар? Походу. Жоқ қой, мына жерде болмайды ғой. Кетші бар, бля. Ақтар жоқ. Походу, мынау автор не доработал, короче, картаны. И так, бүгін біз екі картаны өттік, иә. Короче, сау болыңдар, достар, сіздермен болған мен Нұрбекс. Мынау карта, короче, недоработанный карта екен бір. Дым түсінбей қойдым мынау картада. Может быть, сіздер білсеңіздер, комментарийға жазып кетесіздер. Сіздермен болған мен Нұрбекс. Аман сау болыңыздар. Жетінші балаларыңызбен құттықтаймын.